Қаламызда кеншілер мерекесі қарсаңында 15 жасанды сәндік сәулеттік композиция бой көтереді. Бүгінде олардың үшеуі орнатылып, қала көшелеріне көрік беруде. Аймақ басшысының тапсырмасы бойынша қолға алынған жұмысты қалалық әкімдікпен жергілікті суретшілер одағы атқаруда. Облыстық суретшілер одағының мүшелері бұқаралық ақпарат құралдарына кеншілер шаһарын гүлдендіру мақсатында дайындалған арнайы тұжырымдамасын таныстырды. Онда гүлденумен қатар шағын архитектуралық нысандарды орнату жұмыстары да көзделіп отыр. Шаһарымыздың көркіне жауаптылардың айтуынша қаланың сәні мен мәнін келтіретін осынау игі бастаманы 4 жыл бойы күткендігін айтады. Декоративные композиции, которые мы будем устанавливать. Біз дайындап жатқан жасанды сәндік нышандар қаламызды көрік тендіру мен жасылдандыруға септігін тигізеді. Қаламыздың мәдениетін аша түседі және эстетикалық көрік беретін анық. Сондықтан қарағандылықтар жасылып жатқан абаттандыру жұмыстарын жақсы бағалайды деп ойлаймыз. Себебі жасанды қолтанбалы өнер қашанда адам көңіліне қуаныш ұялататыны сөзсіз. Татьяна Фрид гүлдер бір шағын ауданда 20 жылдан астам уақыт тұрады. Тұрғынның айтуынша, осы сәндік нысандар шынымен де қаланың көркін аша түсуде. Алайда кешкі серуенге шыққан кезде мына гүлзардағы сәкілерде бос орын болмайтындығын айтып, және болашақта осындай серуен алаңдарына көптеп орындықтар орнатса екен деген ниетін білдірді. Когда заселялись, деревья были совсем маленькие. Алғаш осы ауданға көшіп келгенде мына ағаштар жастал болатын. Міне бүгінде өздеріңіз көріп отырғандай жасыл желекке айналған. Абаттандыру, көріктендіру жұмыстары жасалып жатқандығы көрініп тұр. Әрине бәрі де тұрғындар үшін, қала үшін ғой. Кешкісін осы жерде серуендейміз, балалар велосипед теуіп самокатпен сырғанайды. Бірақ бір нәрсе көңілімізден шықпайды. Мына гүлзарлардың екі жағы да қоршаулармен қоршалмаған. Себебі дәл жанында жол бар. Түні көліктер ағылуда, балалар үшін өте қауіпті. Бүгінгі күнге дейін қаламызда 3 жасанды сәндік сәулеттік композиция орнатылған. Атап айтсақ, сарыарқа нысаны қала орталығындағы Әлиханов және Ерубаев көшелерінің қиылысына қойылыпты. Екінші Изобилия туындысы Бөкетов гүлбағына орнатылса, соңғы Торсық сәндік нышаны Мұханов көшесі мен Құрылысшылар даңғылына орнатылған. Айта кету керек, жақын арада қаламызды сәулеттендіру жұмысы бойынша шаһар орталығындағы каскад алаңына киіз үй орнатылған болатын. Бұл композициялардың барлығы түнгі уақытта түрлі түсті шамдармен жарқырап, қала тұрғындары мен қонақтарына шаттық сыйлауда. Анар Қанатқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.